Ертеде көне шаһардың қақпасында бір қария немересімен отырыпты. Бірде ат артып алыс сапар шеккен бір жолаушы қақпа алдына келіп қарияға сәлем берді. Жолаушы өз жөнін айта келіп қариядан: "Бұл қала қандай? Адамдары қалай? Өмір сүруге қолайлы ма? Мен тұрған қаланың адамдарының пейілі тар, пиғылы бұзылған. Содан жайлы жер іздеп келіп едім" дейді. Қария әлгі жолаушының қас қабағын байыппен бағып, өз қаласын жолаушының ойындай жаман етіп сипаттап береді. Аз уақыттан соң тағы бір жолаушы қақпа алдына ат басын тіреп, қарияның қасына жайғасыпты. Әлгі жолаушы өзі тұрған қаланы мадақтап, адамдарын мақтайды. Қария көңілінде кірі жоқ әлгі жолаушыға өзінің қаласын кереметтей қылып сипаттап береді. Атасының екі жолаушыға екі түрлі пікір айтқанына